Жастар хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуан Жасанқызы осы сатта көретіндеріңіз. Әлемде секонд-хенд саудасы қызып жатыр. Еліміз соңғы 3 жылда сыртқа 52 мың тоннадай келген кейіммен ұсталған тауар жіберген. Ұлттық бірыңғай тестілеудің үшінші кезеңі басталды. Биыл шекті балды 78%-ға жуық талапкер жинады. Тағы да допинг дауы. Бұл жолы ұлттық құрама сапындағы 6 ауыр атлетіміздің сынамасынан олқылық табылып, алдағы жарыстардан шеттетілді. Түркістанда ұлы жиын. Бүгін келі шаһарда ұлттық құрылтайдың екінші отырысы басталады. Қазір елдік мәселе талқыға түсетін орында қарбалас. Соңғы дайындық жұмыстары пысықталып жатыр. Құрылтай өтетін алаң қазақтың 12 қанатты киіз үйі тәрізді безендірілген. Алқалы жиынның алғашқы күні үш тақырып қаузалады. Қоғамдық консолидация, мәдениет, өнер, руханият және білім және ғылым тақырыбына арналады. Арнамыздың тілшілері игі шарадан толыққанды ақпарат таратады. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу 19 жыл қатарынан өткізіліп келеді. Сынаққа жыл сайын белгілі бір талап ережелер енгізіледі. Биыл ОБТ басталғалы шекті балды 78%-ға жуық талапкер жинады. Ал бүгінгі тестілеу сынағы қалай болып жатыр? Әріптесім Айнұр Қуатқызынан сұрап білейік. Айнұр, қайырлы таң. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, қайырлы таң, Қуаныш. Негізгі ОБТ 18 мамырда басталған болатын, ол 5 шілдеге дейін жалғасады, ал дәл қазір біз Астана қаласындағы тестілеу орталықтарының бірінде тұрмыз. Мұнда дәл жаңа ғана 125 түлек сынақ тапсыруға кіріп кетті. Жалпы 166 мың талапкер 2 мүмкіндікті есепке алғанда 305 мың өтініш берген екен бұған дейін. Ұлттық бірыңғай тестілеуді түлектер 2 рет тапсырады. Ең жақсы нәтижемен олар конкурсқа қатыса алады. Жалпы талапкерлер өтініш беру барысында олар тестілеу күнін, уақытын бәрін өздері таңдайды екен. Сондықтан мұнда асықпай келе жатқан түлектер де бар. Бұнда келген түлектерді жаңағы арнайы комиссия тексеріп, телефондарын бәрін, шпаргалкаларын бәрін алып қалды. Пәндер санында өзгерістер жоқ екен, яғни 3 міндетті және 2 бейіндік пәндер барлығы 120 тест тапсырмасын орындайды. Ұлттық бірыңғай тестілеу басталғанда шекті балды жалпы 78%-ға жуық талапкер жинаған екен. Ең жоғарғы бал 137 бал екен, оны осы тестілеу басталғалы бір ғана талапкер жинапты. Дәл қазір менің жанымда ұлттық тестілеу орталығы директорының орынбасары Наужан Дидарбеков отыр. Сол маманнан мән-жайды сұрап білейік. Қайырлытан, жалпы биылғы ұлттық бірыңғай тестілеудің форматында қандай да бір өзгерістер бар ма? Иә, жыл сайын ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталғаннан кейін ондағы болған осы ескертулерге байланысты түрлі ұлттық бірыңғай тестілеу жетілдіріліп отырады. Биылғы жылғы жаңашылдықтардың бірі бейіндік пән ретінде информатика пәнінің енгізілуі, яғни математика информатика деген жаңа комбинация енгізілді. Соның негізінде үш білім беру бағдарламасын таңдай алады. Сонымен қатар бізде қазіргі таңда дистракторлардың саны, яғни тест тапсырмаларындағы дистракторлардың саны өзгеріп отыр. Яғни 5-тен 4-ке қысқарды, 8-ден 6-ға қысқарып отыр. Бұл да өз кезегінде бір жаңашылдығымыз болып табылады. Сонымен қатар тағы бір жаңашылдығымыз, бұл Қазақстан тарихы бойынша бізде бұрын тест тапсырмаларының саны 15 болған, қазіргі таңда 20, ал оқу сауаттылығы бойынша 20 болған, қазіргі таңда 15-ке дейін. Сонымен қатар бұрын өздеріңізге белгілі ұлттық бірыңғай тестілеу аяқталғаннан кейін бізде бейне жазбаларға талдау жасалатын. Ол бейне жазбаға талдау 25 тамызға дейін жүргізілетін. Енді жаңашылдығымыз ол енді 31 қазанға дейін осындай бейне жазбаларға талдау жасайтын боламыз. Ал осы ұлттық бірыңғай тестілеуден нәтиже көрсете алмай қалған, төмен бал жинап қалған түлектерге қандай да бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Енді өздеріңізге белгілі ұлттық бірыңғай 5 рет. Техникалық ақауларға байланыс үзіліп кетті. Алдағы уақытта қайта қосылатын боламыз. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Ұшақ билетінің бағасы шарықтап барады. Мұны әуе компаниялары нарықтың сұранысымен байланыстырады. Ал бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі бұл қымбатшылықты негізсіз деп есептейді. Енді билет бағасы арзандай ма? Әріптесім Бекзат Аманов толығырақ тарқатады.
Былтыр отандық әуе компаниялары 11 миллион жолаушы тасымалдады. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 17% артық. Биылғы көрсеткіште жаман емес, алғашқы 4 айда 4 миллион анаса жолаушы ұшақ қызметін пайдаланды. Бірақ салаға сұраныс артқан сайын билет бағасы арзандайды деген үміт сейіліп барады. Тапсырыс көбейді, тиісінше тасымал құны да шарықтап кетті. Сарапшылар мен мәжіліс депутаттары осы билет құнының қымбаттауын негізсіз дейді. Олардың айтуынша монополист компаниялар салаға салмақ салып отыр. Ұлттық тасымалдаушы мәртебесіне ие мекемелер тек өзінің қалтасына жұмыс істеуде. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайылов та бірнеше рет айтқан еді. Жалпы айтылуының кем жоқ, бірақ осыдан сен қозғалды ма? Бүгін осы тақырыпты талқылаймыз. Армысыз ағайын эфирде анығында. Бағаны бағындыру әзірге мүмкін болмай тұр. Ішкі рейстің өзін алсақ, екі облыстың арасын жалғау үшін тұрғындар орташа 40-50 мың теңге төлеуге мәжбір. Елде 5 әуе компаниясы бар, жолаушылар тасымалымен соның 90 ұшағы айналысады. Олар аптасына 56 ішкі бағыт бойынша 306 рейс жасайды. Қазір қосымша рейстер ашылып, ұшақтар саны көбейіп жатыр, бірақ билет мәселесіне келгенде көп сұрақ туындайды. Себебі Астанадан Алматыға дейін лоукостермен ұшу Еуропа, АКШ немесе Қытай елдерінің дәл осындай бағытымен салыстырғанда екі есе қымбат. Оның үстіне көрсетілген қызмет бағаға сай емес. Ұшақтар жиі кешігеді, жолаушыларға тиісті жағдай жасалмайды. Өкінішке қарай әуе компанияларының жолаушылармен тікелей диалог орнату мәдениеті мен рейстердің кешігу себебі уақытылы түсіндірілмейді. Лайықты сервис ұсынылмайды. Осыдан кейін баға саясатына сұрақ туындайды. Қарапайым лоукостер компаниялардың өзінде билет құны шамадан тыс қымбат. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі қазіргі баға саясаты жолаушылардың мүддесін емес, әуе компанияларының табысын арттыру үшін жұмыс істеп отыр деп санайды. Сондықтан баға саясатын қайта қарау керек. Бағаның қымбат болуына бәсекелестіктің жоқтығы да әсер етеді. Бірнеше компания болғанымен 300-де нарықтың құнын монополистер белгілеп отыр дейді депутаттар. Ал лоукостер компаниялар өзінің қызметін тиісінше атқарып отырған жоқ. Негізінде билетке жұмсалатын ақшаны үнемдеу үшін жолаушылар лоукостерді таңдайды. Бірақ бізде мұндай компаниялардың өзінде баға қымбат. Мәжіліс депутаттарының пікірінше сала серпілісіне монополистер кедергі келтіріп отыр. Ішкі нарықта тек бірнеше компанияға ғана жағдай жасалған, тиісінше оларға сұраныс жоғары. Депутат ретінде ғана емес, тұтынушы ретінде де пікір білдіргім келіп отыр. Салада сыбайлас жемқорлық тәуекелдері бар. Себебі бізде барлық жағдай тек бір компания үшін жасалған. Мәселен, скаттың рейсін неге бірнеше сағат күтеміз? Бұл жағдай адамдардың ашу ызасын туғызады. Ал скат қызметкерлері болса, барлық жағдай тек Air Astana үшін ғана жасалып жатқанын айтады. Елімізде арзан бағамен тасымалдаушылар пайда болуы үшін әуе кеңістігіміз бәсекеге қабілетті болуы керек. Мұндай сын жиі айтылып жүр. Бағаға бақылау жетіспейді деп Бұхарадан бастап биліктегілерге дейін шырпыр. Бірақ осыдан әлі ешнәрсе өзгермеді, себебі мемлекет бағаға жауап бермейді. Тек ұшу қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Оның үстіне ешқандай компанияға мемлекеттік қолдау мен қорғау жасалмайды дейді жауаптылар. Air Astana Самұрық қазына қорына қарасты компания. Тиісінше стратегиялық міндеттерге де солар жауап беруі тиіс. Ал баға мәселесіне келетін болсақ, оны бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі белгілейді. Халықаралық тәжірибеге сәйкес әуе билетінің құнын белгілеу мәселесі заңнамалық тұрғыда реттелмейді. Оны әуе компаниялар нарық шартына сай айқындайды. Қазақстандық компаниялар баға белгілеу кезінде динамикалық жүйені қолданады. Өткен аптада бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі көлік прокуратурасы органдарымен бірлесіп Air Astana қызметіне тексеру жүргізді. Сөйтіп компания бағаны негізсіз өсіргенін анықтап 7 миллиард теңгеге жуық айыппұл салды. Бірақ бұл сынмен екінші тарап келіспеді. Сотқа қайта шағымданамыз деп мәлімдеді. Жалпы саладағы жағдай осы. Бақылау болмаған соң жеке компаниялар ойына келген бағаны қойып ойқастап жүр дейді сарапшылар. Ал мемлекеттік органдар бұл мәселеге келгенде шарасыз. Қазіргі жағдайда түйткілді тек бәсекелестікті арттырып қана шешуге болады. Анығы осы. Ақмола облысындағы Сарыкөл көлінде қамыс өртенді. Әзірге белгілісі 100 гектар алаң өртке оранған. Жалынды сөндіруге төтенше жағдайлар министрлігі мен Қорғалжын ауданының қызметкерлері жұмылдырылды. Бүгін қазавиа құтқару тікұшағы тартылады. Мамандардың айтуынша елді мекендерге төнген қауіп жоқ. Ақтөбе өңірінде 2025 жылдың соңына дейін барлық елді мекенге қатынас мәселесі толығымен шешілуі тиіс. Жергілікті биліктің жоспары осындай. Қазір ауыл арасындағы жолдар күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Облыста аудандық маңызы бар бағыттарға ерекше көңіл бөлінеді. Мәселен, Мұғалжар ауданының өзінде 4 бірдей жоба қолға алынды. Соның аясында көтерме жолдарға асфальт төселеді. Тілші толықтырады.
Аудан орталығынан 60 шақырым жердегі Қаракөл ауылы тұрғындары үшін жол бейнеті ықылым заманнан бері таныс мәселе. Әсіресе Жұрын станциясына дейінгі 30 шақырым жүрген жанды әбден титықтап, жазда көк шаңнан көз аштырмайтын. Қыстың бораны мен көктем күздегі жаңбырлы маусымда қатынас тіпті қиын. Көліктер екі ортада қалып, жаяу жетіп жүрген кездерде аз болмаған. Қыстың ішінде ауылымыздың бір баласы соқыршек болып, күн боран, жол жоқ. Азапты көріп, тазан, өзіміз болып айтыр, үш оғазды шығардық. Ит әлікпенен шуыш жерде қалып, ақыр аяғында МЧС-ке жаңа қабарлап. Сонда қиында жағдайлар болды енді. Алла сақтайын, баламыз аман, халыққа жақсы ғой жол болғасын, арғатынас деген, жақсарат деген сөз. Тұрғындардың асыға күткен жаңалығы биыл жүзеге асып жатыр. Құрылысшылар 42 айына дейін, яғни күзгі жауын шашын басталғанша, асфальты төселген жаңа жолды қолданысқа береміз деп отыр. Бұл аудан орталығына дейінгі қатынасты қалыпқа келтіріп қана қоймай, елді мекеннің әлеуметтік экономикалық ахуалына да жаңа дем бермек. Алдағы уақытта туризм дамыту бойынша ұсыныстар бар кәсіпкерлерден. Енді жол салынбатса, кәсіпкерлер өзі туристер тартып береді ауылға қарата. Ауылдың мәртебесі көтеріліп қалады деген ойдамыз. Жалпы Мұғалжар ауданында Жұрын мен Қаракөл арасындағы жолдан бөлек 55 шақырым ауыларалық бағыттар жаңартылып жатыр. Нәтижесінде 10-нан астам елді мекен халқы жол азабынан арылады. Бұл мақсатта республикалық бюджеттен 3,5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Енді биылғы жылы 85 километр жол жөндеген кезде біз 60%-ның төңірегіне шығамыз. Енді 2025 жылдың аяғына дейін сол аудандық маңызы барлы жолдарды жөндеуден өткізіп, қанағаттанарлық жағдайға жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Бұдан бөлек өңірде қазір республикалық маңызы бар Ақтөбе-Атырау бағытындағы күре жолда жөнделіп жатыр. Оның 67 шақырымы осы Мұғалжар ауданына тиесілі. Жоба жыл соңына дейін тәмам болып, 4 жолақты автомагистраль қолданысқа берілуі тиіс. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Бас Қазақстан облысында да биыл жол құрылысы қызу жүріп жатыр. Өңірдегі автомобиль жолдарын жөндеуге барлық қаржы көзінен 73 миллиард теңге қаралған. Соның ішінде Подстёпная, Федоров и Ресей шекарасы бағытта бар. Көршілес Орынбор облысына шығатын халықаралық тас жол қашан тапсырылады? Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімеледі. Қазыналы Қарашанақ кенші орналасқан Бөрлі ауданын апаратын жолдың қазіргі сиқы осындай. Көліктің өкпесін өшіріп, қолқасын үзетіндей шұрық тесік. Подстёпный, Федоровка, Ресей Федерация шекарасы жобасы аясында осы жол жөндейміз дегелі біраз болды. Алайда негізгі бөлігінде әлі ешқандай қозғалыс байқалмайды. Жол азабын жүрген білер, қырғыжама жолдың ойықтарынан қашан десең, қарсы бетке шығып кетуі мүмкін. Қашпасан көлігіңе зақым келеді. Осында жеті түсінетін естияр жүргізушілер тізгінді тартып ұстаса, тыйын қойған таксистер әдетте асығыс келеді. Соңында көлік жөндеу станцияларына күндері түседі. Жолымыз өте жақсы емес қой. Тесік-тесік жол сол шұңқар түсіп кетеді. Дискін майыстырып келеді. Соны жөндеп сауға керек болады. Сол түнде келеді. Түнде оятып. Көмек сұрап. Жерде ойы қиын жүру. Авария көп болды. Қазір енді жамап болса да жөндеп жатыр ғой жолды. Бұл жамағанның пайдасы жоқ. Жыл сайын жамайды осылай. Жол саламыз деген де өзі жыл болды. Салынбай жатыр ғой. Подстёпный, Федоровка, Ресей шекарасына дейінгі жолды күрделі жөндеу жұмыстары былтыр басталды. Жол төрт бөлікке бөлінген. Бастапқы 36 шақырым мен соңғы 36 шақырымда қазір құрылыс қызу жүріп жатыр. Күні бүгін 23 шақырымның ескі асфальты кесіп алынып, 12 шақырымға табаны тартылыпты. 7 шақырымға жаңа асфальт төселген. Біздерде жұмыста адамдарды 300 кісі бар. Басында 150 техникамыз бар. Материал, дастық материал енді Ақсай жақтан алып білеміз. Жұмыстарын бітіретін уақыты 2024 жыл. Сонда бітіреміз. Бұйыртса енді ойластырамыз. Енді кішкене ертерек бітіріп. Егер жолдың екі бөлігінде құрылыс қайнап жатса, 36 шақырымнан 108 шақырымға дейінгі аралықта әзірге ағымдағы жөндеу ғана. Мұның себебін мамандар қаржы тапшылығымен түсіндіреді. Республикалық бюджеттен мүмкіндік болмағасын жол шетелдік инвесторлардың облыстың әлеуметтік жобаларына бөлетін қаражаты есебінен жөнделмекші. Ол үшін жолды Қазавтожолдан облыс әкімдігінің қарамағына беру көзделген. Бірінші кезекте жер мәселесі, учаскелерде жер актісін жасау бойынша жұмыстар жүріп жатыр және де лисфондтан шығару бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Бұл жұмыстардың барлығын осы маусым айында толықтай аяқтап,
біздің балансыға беру жоспарында бар қазақта жолдың. Содан кейін біз оны қабылдап алып, ары қарай неге жүзеге асыру үшін КПОБИ компаниясына беретін боламыз. Жоба сметалық құжаттамаға сәйкес 72 шақырымды толық жөндеуге 35 миллиард теңге керек. Шетелдік инвесторлар альянсы жолды өз меншігіне алған соң мердігерлерді анықтамақ. Батыс қазақстан облысынан Ердінбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Эльдар Аюпов, хабар 24. Биылғы жылы еліміз бойынша жолаушы тасымалы артты. Алғашқы 5 айда көліктің барлық түрімен 639,7 миллион жолаушы тасымалданған. Ол былтырғы сәйкес кезеңге қарағанда 11,9% артық. Экономика және қаржы саласындағы өзге де жаңалықтар бағыт бағам айдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Елімізде жолаушы тасымалы артты. Биылғы 5 айда көліктің барлық түрімен 639,7 миллион жолаушы тасымалданған. Бұл былтырғы сәйкес кезеңге қарағанда 11,9% артық. Оның ішінде ең жоғары өсім әуе көлігінде тіркелген. Онда бір жылда көрсеткіш 30,1% артқан. Ал троллейбуспен тасымалдау көрсеткіші 22,5% өскен. Сонымен бірге автобуста жолаушылар саны 12% астам және пойызда 9% астам өсті. Алайда трамвай қызметін пайдалану тым азайып кеткен. Бір жылда ондағы жолаушы тасымалы 25% кеміді. Сол секілді такси қызметтеріне де сұраныстың төмендегені байқалады. Осы аралықта тасымалданған жолаушылардың 29,3% Алматы қаласына тиесілі. Бұл ең жоғары көрсеткіш. Сондай-ақ алғашқы үштікке Астана мен Қарағанды облысы бар. Байланыс нарығында қызмет көрсету көлемі артып келеді. Көрсеткіш биылғы 5 айда 485 миллиард теңгеден асқан. Бұл былтырғы салыстырмалы кезеңнен 9,1% артық. Оның ішінде ең үлкен үлес интернет желісінің қызметтеріне тиесілі. Оның көлемі 221 миллиард теңгеден жоғары болды. Бұл да былтырғы осы кезең көрсеткішінен 19,3% жоғары. Одан соң ұялы байланыс қызметтері тұр. Онда 101,5 миллиард теңгенің қызметі көрсетілген. Алайда ол былтырғы сәйкес кезеңнен 5,3% кем болып шықты. Ал қалааралық және халықаралық телефон байланысының көлемі 10,9% төмендеп 6,8 миллиард теңгені құрады. Шетелден әкелінген көліктерді бастапқы тіркеу қаулысына өзгеріс енгізілмек. Онда өтініш беру мерзімі сол қалпы қалғанымен өтінішлерді қарау мерзіміне шектеу болмайды. Естеріңізге сала кетейік, 2022 жылғы 1 қыркүйекке дейін әкелінген автомобильдерді бастапқы тіркеуге өтініш қабылдау шілдеге дейін жалғасады. Оның құны 200 мың теңге. Енді сол уақытта берілген өтініштер кейін ешқандай мерзімге таңылмастан қарала береді. Айта кетейік, 8 маусымдағы жағдай бойынша 365 мыңнан астам өтініш түскен. Оның тек 144,320 ғана бастапқы тіркеуден өткен. Тағы 14 мыңнан астамы тексеруден өтіп, тіркеуін күтіп жатыр. Елімізде көлік құралдары салығы берешегі 17,8 миллиард теңгеге жеткен. Шамамен 510 мың көлік жүргізушісі осынша қарыз. Қазір республика бойынша борышкер жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Соның нәтижесінде ең танымал көлік брендтеріне дейін айыппұл тұрағына қойылған. Енді олар берешек толық өтелгенге дейін сол жерде тұрады. Айта кетейік, мемлекеттік кірістер органдарының өкілдері бұл шараны полиция және жеке сот орындаушыларымен бірлесіп жүргізіп жатыр. Мысалы, Алматыда салығы төленбеген автокөліктер сергек камераларының көмегімен анықталады. Қаладағы көлік иелері 4,9 миллиард теңгеге дейін салығын төлемеген. Салық органдары өкілдері жұртшылықты берешегін тезірек өтеуге шақырады. Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті автокөлік иелерін айыппұл тұрағына қамауды және сот орындаушыларының қызметтерін ақы төлеу бойынша жайсыз жағдайларды болдырмау үшін жақын арада салық берешегін өтеуге шақырады. Салық берешегін мемлекеттік кірістер комитетінің есалық азамат мобильді қосымшасының көмегімен және 3WKGD.KZ интернет ресурсты сондай-ақ екінші деңгейдегі банктердің мобильді қосымшасында тексеріп төлеуге болады. АқШ-тың федералдық резервтік жүйесі ел экономикасы 2023 жылы 1% өседі деген болжам жасады. Сөйтіп бұл жолы наурыздағы 0,4% ғана өседі деген болжамын арттырып отыр. Алайда 2024 жылға арналған болжамы көңіл көншітпейді. Көрсеткіш 1,2%-дан 1,1%-ға төмендеген. Дегенмен инфляция жөніндегі күтулері әлде қайда жақсы. Биыл ол 3,3%-дан 3,2%-ға дейін төмендетілген. Ал келер жылға тіпті 2,5% деңгейінде қарастырылып отыр.
Әлемдік асылтастар нарығында баға өзгеруі мүмкін. Себебі Үндістанда алмаз шикізатының импорт азайды. Мамырдағы көрсеткіш бір жылдық деректерге қарағанда 18%-ға төмендеп, 1,167 миллиард долларды құраған. Үндістанның асылтастары мен зергерлік бұйымдарды экспорттауға атсалысу кеңесі осындай мәлімет таратып отыр. Сәуірдегі импорт көлемі де 2022 жылғы сәйкес кезең көрсеткішінен 10%-ға төмен болған еді. Ал мамырда бір айда тағы 19%-ға азайған. Сонымен қатар мамырда бұл елден гауһар тастар экспорты да былтырғы мамырға қарағанда 28%-ға төмендеген. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз. Шетел жаңалықтары. Германиядағы көлемі бойынша екінші ірі көмір өндіруші кәсіпорын баламалы энергияны дамытуға 1,5 миллиард евро бөледі. Блумбергтің хабарлауынша компания елдің шығысында күн мен жел қуатын өндіретін станциялар тұрғызбақ. Сондай-ақ сутегі шаратын нысанмен энергияны сақтайтын қойма салынады. 2030 жылға қарай неміс елінде электр қуатын баламалы көздерден алуды жоспарлаған. Ал 2045 жылы Германия қоршаған ортаға зиянды қалдық бөлетін энергетика саласынан бір жылы арылуды көздеп отыр. Бірнеше гигаватт энергия өндіретін станциялар саламыз. Осылайша біз көмірден баламалы қуат көздеріне жылдам көшуге болатын дәлелдеп көрсетпекпіз. Мүмкін емес нәрсе жоқ. Еуропалық орталық банк негізгі мөлшерлемені 25 тармаққа көтеру туралы шешім қабылдады. Бұл бір жылдың ішінде 8-ші өсім. Бұған бағалардың қаржы ұйымы бекіткен шектен асып кетуі себеп. Әзірге аймақта инфляцияны тоқтату қиын болып тұр. Әсіресе азық-түлік бағасы қымбат. Еуропалық орталық банк биыл экономика 0,19%-ға құлдырауы мүмкін деп отыр. Басқарушылар кеңесі өзара ақылдаса келе, мөлшерлемені көтеруді ұйғарды. Бұл өзгеріс инфляцияның теріс ықпалын азайтуға және ақша несие саясатын тұрақты қалыпта ұстауға көмектесуі тиіс. Америкалықтардың 92%-ы инфляция жағдайында шығындарын азайтуға мәжбүр. Азық-түлік, жанармай мен коммуналдық қызмет бағасы тұтынушылардың қалтасын қақты. Ойын-сауық, үй декоры және тұрмыстық техникаға жергілікті тұрғындар тіпті қаражат жұмсамайтын болған. Оған себеп елдегі инфляция 2021 жылдан бері баға өсімі тұрақтамай тұр. Тек мамыр айында алғаш рет 7-4%-ға баяулады. Алайда экономистер қуаныш көпке созылмайтын ескертіп отыр. Олар жағдайды реттеу үшін федералды қор мөлшерлемесін 500 базистік тармаққа көтеріп, ақша несие саясатын қатайтуды көздейді. Қытайдан миллионерлер кетіп жатыр. Былтыр 11 мыңдай дәулетті адам шетел асқан. Бұл олардың қатары 13,5 мың адамға жетуі мүмкін. Үндістан байларынан айрылған елдер тізімінде екінші орында. Ол жақтан 6,5 мың миллионер кету ықтимал. Сондай-ақ Гонконг, Оңтүстік Корея мен Жапонияда да ауқатты адамдардың өмір сүруіне қолайсыз болып тұр. Ал Австралия керісінше байлар үшін тартымды елге айналды. Дәулеттілерге жағатын мемлекеттер қатарында Біріккен Араб Әмірліктері, ақ Швейцария мен Канада бар. Ұлыбританияда қылмыстық жолмен келген кірістерін заңдастырғысы келетіндер қатаң жазаланады. Дәулеттілер байлығының шығу тегін түсіндіре алмаса, заң алдында жауап беру керек. Құйтырқы жолмен байып кеткендерді тұманды Альбион билігі қалай жүгендейді. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлын тыңдайық. Ұлыбританияда бір күнде банктен есеп шот ашу мүмкін емес. Қаржылық институт жаңа клиентін бір апта көлемінде жетті тексереді. Өйткені оның заңсыз ақша айналымына қатысы болуы мүмкін. Қылмыстық жолмен келген кірістің жазасы қатаң. Ақшаның шығу тегін жасырғандар бас бостандығынан айырылып, көп көлемде айыппұл арқалайды. Қылмыс ауыр болған жағдайда айыпталушы 14 жылға дейін сотталуы мүмкін. Оның шоттары бұғатталады және қаражаты тәркіленеді. Айыппұлдың көлемін судья анықтайды. Тұманды Альбионда ақшаның ізін жасыру ұлттық қауіпсіздікке қауіп төндірумен тең. Өйткені лас ақша терроризмді қаржыландыруға жұмсалуы мүмкін. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше, Ұлыбританияда шығу тегі беймәлім қаражаттың көлемі жылына 90 миллиард фунтқа дейін жетеді екен. Банктің немесе инвестициялық компанияның қызметкері барлық күдікті операциялар бойынша қадағалаушы органға есеп беріп отыруға міндетті. Талап орындалмаған жағдайда 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы және айыппұл төлеуі мүмкін. Өз елінің қазынасына қол салып, халқын тоң
тонаған орлардың көпшілігі байлығының ізін жасыру үшін әдетте Ұлыбритания астанасына асығады. Клептократтар Лондонға келіп, ондаған миллион стерлинг фунтына бағаланатын зәулім сарайлар сатып алады. Бірақ тікелей емес, офшорлық аймақтарда орналасқан компаниялардың және тәжірибелі заңгерлердің көмегімен әрине. Нәтижесінде жылжымайтын мүлік иесінің кім екенін анықтау мүмкін болмай қалады. Apartments are allegedly owned. Үлкен үйжайларға көбіне ресейлік, малайзиялық, тайлық, нигериялық және тайвандық миллиардерлер иелік етеді деген пікірлер айтылып жүр. Бірақ олардың есімдері ешбір жерде ресми айтылмайды. Лондон лас ақшаның ізін жасырудың әлемдік орталығына айналғандай. Өткен жылдың екінші жартысында Ұлыбританияның салық және кеден комитеті заң талаптарын орындамаған 240 кәсіпорынға шара қолданыпты. Оларға барлығы 3 миллионнан астам стерлинг фунты көлемінде айыппұл салынған. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Мексикада күн күйіп тұр, температура бағаны 45 градустан асқан. Синоптиктер ыстықтың беті жардайға дейін қайтпайды деп ескертті. Жыл басынан бері мұндай аптап үшінші рет тіркелді. Соңғы бірнеше жылда сәуір мен мамырдағы күн райы ерекше шыжып тұр. Биыл бұған құрғақшылық қосылды. Грекиядағы 79 мигранттың өмірін қиған апатқа байланысты 9 күдікті қамауға алынды. Бұл туралы осы елдің кеме қатынасы министрлігі мәлімдеді. Қайғылы оқиға алдын күні Ион теңізінде болған еді. Ливияның Тобрук қаласынан шығып Италияға бет алған балық аулайтын су көлігінде 700-ден аса босқын болуы мүмкін деген болжам бар. Грек үкіметі 3 күнді қаралы деп жариялаған. Жыл басынан бері Еуропаға теңіз арқылы жетпек болған мыңнан астам мигрант ажал құшқан немесе істісі жоғалып кеткен. Канаданың Манитоба провинциясында жол апатынан 15 адам опат болды. Жүк көлігі қарттар мен мүмкіндігі шектеулі жандарды әкеле жатқан автобусты соққан. Мамандар мұны ел тарихындағы кісі өлімі ең көп тіркелген жол апатының бірі деп бағалады. Көлікте жалпы 25 адам болған, екі жүргізуші де аман қалған. Қайғылы оқиға екі ірі жолдың түйіскен жерінде болған. Әртүрлі жарақат алған 10 адам шұғыл ауруханаға жеткізілді. Полиция тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Қайтыс болған жандардың туыстарының қайғысына ортақтасып көңіл айтамын. Еуродақ Сириядағы 10 жылдық қарулы қақтығыс пен жер сілкінісінен зардап шеккендерге 1,5 миллиард евро бөледі. Бұл туралы Еуропалық комиссия төрағасы Жозеп Борель мәлімдеді. Оның айтуынша сириялықтардың 90% кедейлікте күн кешіп жатыр, ал халықтың 60% азық-түлік тапшылығынан зардап шеккен. Борель сондай-ақ алдағы уақытта бірқатар араб елі мен Сириямен қарым-қатынасы оң бағытта дамитынын айтты. Брюссельдегі конференцияда Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антони Гутерриш те халықаралық қауымдастықтан Сирияға көмек көрсетуді жалғастыруды сұрады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Даниал Ахметов Шығыс Қазақстан облысының әкімі лауазымынан босатылды. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Айта кеткен жөн, кеше ғана 69 жасқа толған саясаткер өңірді 2014 жылдан бері басқарды. Осы уақыт аралығында ол облыс басшысы болып 3 мәрте 2017, 2019 және 2022 жылы тағайындалды. Осы Батыс Қазақстан облысында қауіпсіз балықшақ акциясы жалғасып жатыр. Ведомствоаралық комиссия мүшелері Шаған және Деркөл өзендерінің бойымен жүзіп, жағалауда ересектердің бақылауынсыз суға түсіп жатқан балаларды анықтады. Түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Акция аясында тек қана су емес, өрт және еңбек қауіпсіздігіне балалардың түнгі уақытта көше кезбеуіне баса назар аударылады. Ата-аналармен де байланыс күшеймек, себебі жазғы демалыс кезіндегі оқыс оқиғаның басым бөлігі ең алдымен баланың қараусыз қалуынан болады, дейді комиссия мүшелері. Сонымен бірге жағажайлар мен қоғамдық тамақтану орындарына, лагерлерге де талап күшеймек. Бірінші маусымнан балаларымыз ата-аналардың бағанағы бақылауында, сол себепті де әртүрлі жағдайлар туындайды. Қарапайым ғана ата-аналар тарапынан қауіпсіздік шаралары, балаларына мұқият қарау мәселелері босаңсыз болып тұрады. Яғни сол себепті де осындай кейбір келеңсіз жағдайлар немесе қиын жағдайларға орын алып жатырмыз. Сондықтан бұл жұмыс тек қана балаларға ғана емес, сонымен қатар солардың ана жауапты ата-аналарына, туған-туысқандармен жүргізіледі.
Жамбылдық оқушы вайфаймен басқарылатын ақылды үй жобасын ойлап тапты. Елубай есімді меркілік жас өнертапқыш заманауи үйді телефон арқылы басқаруға болатын айтады. Баспана шатырдағы күн панельдер арқылы жарықпен жылу алады. Ол бүгінде өзі жасаған заманауи үйдің бағдарламасын жетілдіріп жүр. Алдағы уақытта барлық есік терезе едені мен шатыры тіпті жиһазына дейін телефон арқылы басқарылмақ. Ол осы мақсатта өркен шығармашылық орталығында тынбай еңбектенуде. Ал үміт оқушылар сарайының шәкірттері суретке сәуле түсіру арқылы мультфильм жасайды. Жеткіншектер бір жыл ішінде екі ертегіден үш тілде мультфильм жасаған. 13 жастағы Аслан бала кезінен анимациямен айналысуды армандайды. Қатарластарының басын қосқан ауыл баласы кенжелеп қалған саланы дамытқысы келеді. Жас аниматорлар осы жылы жеті қазақ ертегісін мультипликация тілінде сөйлетпек. Wi-Fi арқылы осы датчикке кіреміз, және де осы бір тетік арқылы жарығын өз қолымызбен өшіріп қосаламыз, және де мына сыртта тұрған қақпаны осы телефон арқылы басқарып ашып жабамыз. Тоғайда жүрген қоян барлық аңдар мен жануарлардан көмек сұрап шығады. Мультфильм жасау оңай емес. Біреу сюжет салады, біреу дауысын келтіреді, монтаждайды. Кино түсіруден де қиын мультфильм. Бір мультфильмға 4-5 айда кетеді. Осы атқа ақпараттар осындай. Жаңалықтарды арнамыздың 24.нүкте кезет сайтынан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.